Отандық қорғау әр ер азаматтың қасиетті борышы. Биыл көктемді әскер қатарына солтүстік қазақстандық 641 бозбала алынбақ. Бүгінгі ден қорғаныс істері жөніндегі облыстық департамент 327 теріскейлікті еліміздің қарулы күштері мен өзге де әскери құрылымдарына жолдапты. Тақырыпты тілшіміз сабақтасын. Қатаң іріктеуден өткен мына 55 жігіт отан алдындағы борыштарын өтеуге Жамбыл облысы гвардейск қалашығындағы әскери бөліміне аттанғалы тұр. Әрбірінің бет жүзінен ата-аналары мен дос-жарандарына деген қимастық байқалады. Бірақ олардың алдында елді қорғау міндеті бар. Әскер қатарында өз борышын 24 жасар Әділ Әбдірахманов та өтейді. Спортқа бір табан жақын болғандықтан ол темірдей қатал тәртіппен офицерлердің бұйрығын мүлтіксіз орындауға дайын. Бүгінгі күнде қарулы күштердің қатарында әскери қызметті атқару әр азаматтың қасиеті борышы және парызы. Еркек болғаннан кейін әскерге бару керек. Денсаулығында ешқандай қатерімді жоқ. Дені сау. Биыл көктемгі әскер қатарына шақырту науқаны 15 наурызда басталып, 27 маусымға дейін жалғаспақ. Осы күні облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент 225 сардарды қорғаныс министрлігінің әскери бөлімдеріне, мемлекеттік күзет қызметіне 10 және шекара қызметіне тағы 92 теріскейлік бозбаланы аттандырыпты. Көктемгі әскер қатарына солтүстік Қазақстан облысынан еліміздің қарулы күштері өзге де әскери тектері мен құрылымдарына жалпы саны 641 бозбала аттанады. Енді мамыр маусым айларында ұлттық ұланның әскери бөлімдеріне болашақ отан қорғаушыларды іріктейтін боламыз. Өкінішке орай мерзімді әскери қызметтен жалтарып бармаудың жолдарын қарастыратын жігіттер қатары жиілеп кетті. Алдағы уақытта осы бағытта тиісті шараларды қолданатын боламыз. Шарада сөз алған мерзімді әскери борышын өтеушілердің ата-аналары балаларына жауапты қызметте сәттілік тілеп, орталарына аман-есен оралуларына тілектестік білдірді. Ал жиын соңында өнерпаздар сарбаз жігіттердің жігерін арттыратын патриоттық әндерден шашу шашты. Бақыт Садуақас, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.